Сәлеметсіздер, құрметті студенттер. Мен атым Совет Өрінсай Бақытбековна, терапевт-стоматологияның ассистенті боламын. Сіздермен бүгін өтетін тақырыбымыз адгезивтер, адгезивті жүйенің құрамы. Ең бірінші жоспарға тоқталатын болсақ, негізгі бөлім адгезивті жүйелердің құрамдары, көрсеткіштері, олардың түрлері және пайдалануға негізгі талаптары және қорытынды. Ең бірінші адгезия дегеніміз ол адгезия деген латын сөзінен туындаған, яғни екі материалдардың бір-біріне бітісін айтамыз, яғни дейти мен кіреуке цементтің негіздерінен тұрақты жабылуын қарастырамыз. Олардың өзінің екі түрін қарастырамыз, механикалық және де химиялық деп. Механикалық дегеніміз ол пломбалық материалдардың, яғни тістіндердің микромеханикалық, химиялық құрамдарының бірлестіктерінің, олардың түрлерінің тығыз байланысын айтамыз. Осы химиялыққа дегеніміз ол жына пломбалық материалдардың кіруге мен дентин аймақтарына тұтасты бірлестігін қамтамасыз етеді. Келесі жына суретте көрсетілгенде адгезивті жүйенің өзінің сәулемен және де химиялық қатаятын жолдармен жүргізуге болады. Адгезивті жүйенің ол негізгі өзінікі бонд, праймер негізін құрайды. Яғни оларды біз осы пломбалық материалдарға тығыз бекітілу үшін ауыз қуысында пломбалардың тығыз орналасуына, одан кейін жаңағы біздің пломбалық материалдардың ұзақ мерзімді қызмет етуін қамтамасыз етеді. Адгезивті жүйенің негізгі өзінің гибридті зонасына байланысты праймерді қарастырамыз. Праймер дегеніміз ол жаңағы химиялық төсеніштерді енгізгеннен кейін, яғни емдік және де арақ төсеніштер енгізгеннен кейін біз осы праймерді жағамыз. Праймер ол жаңағы сәулелік жаңа қатаятын праймерлер өте тиімді болып келеді. Олардың қолдану көрсеткіштері осы праймерлардың ауыз қуысындағы сұйықтықтардың, одан кейін жаңа пломбалық материалдардың тығыз бекітілуін, қандай да бір екіншілік арестардың болдырпауын туғызады, яғни онда бөгетсіздердің енуін тудырпайды. Праймерлардың ең негізгі даму көрсеткіштеріне байланысты олардың ең үлкен топқа жіктейміз, олар адгезивті праймерлар, яғни бұлар осы праймерлардың негізгі қазір 5-ші поколениесі өте тиімді қолданысқа ие. Праймерлар дегеніміз ол күрделі химиялық ұшқышына қосылып болып табылады. Олар спирт немесе ацетон негізінде дайындалады, яғни гидрофильді дентинді композиттерден қосылуға дайындау негізі деп аталады. Келесі жаңағы адгезивті немесе жаңағы гибридті зоналардағы бондық кіреукелік және де дентиндік болып бөлінеді. Ең бірінші кіреукелік және дентиндік адгезивтер. Кіреукелік дегеніміз олар тек кіреуке деңгейінде ғана қолданыламыз, яғни ол дегеніміз кариестарда, пульпиттік негіздерде, сонымен қатар қышқылдық сілтілік призмалардың негізінде қолданыламыз. Яғни олар құрамы жағынан композиттік полимерлердің матрицасына ұқсас болып келеді. Келесі дентиндік адгезивтер дегеніміз олар бірінші гидрофильді топтық құрам болғаннан кейін бірінші жағынан олар дентинмен екінші композиттік шайырлармен негізделеді. Яғни олардың қос немесе көп функциялы химиялық қоспа негізінде дайындалады. Келесі осы праймер негізінде гибрид зонаға тоқталатын болса, гибрид зона өзі үш топқа бөлінеді. Олар бірінші кондиционерленген, кондиционерленбеген және де праймермен өңделген деп бөлінеді. Ең бірінші топтарына олардың өзіндік үш құрамы кіреді. Ол бізге апатиттер, коллагендер, су. Апатиттердің негізгі 50%, коллагенді 30% және де суды 20% құрайды. Келесі топтарға апатиттердің құрамдас бөлігі болмайды, оларда тек қана коллагендердің 30% және судың 70% ғана құрайды. Бұл топтарда тек қана коллагенді сулық негіздегі жүйелердің өте көп қызмет етуін қарастырылады. Келесі праймерленген тобы, онда да біз апатиттерді қарастырылмайды, онда тек қана коллагендік судың екеуінің бірге қосылыстарымен бірге жүргізіледі. Осы адгезивті жүйелердің негізгі біз эмаль мен дентин үшін деп қарастырамыз. Мына суретте көрсетілгендей эмаль деңгейінде және дентин деңгейінде жауға болады. Яғни эмаль деңгейінде біз көбінде тіс шегілі қабынулар кезінде және тістік жүйелердік көріністерді қарастырамыз. Ал дентин болса, онда түбірозиттерінде қабынулар болады, ондағы некрозылаған тіндерді өлтіру мақсатына қолданады. Адгезивтердің жаңағы ол бетіне салынған бір немесе бірнеше қосыла алатын әртүрлі материалдық негіздерді қарастырамыз.
келесі жұмнаға дендеңге негізделген осы адгезиді жүйелердің праймерлардың өзінің жеті түрін қарастырады. Ең бірінші буыны ол бізде өте көп қолданысқа ие болмайды. Осы адгезиді жүйелердің ең көп таралған түрлері олар 5-ші, 6-ші, 7-ші топтық өкілдері болып табылады. Бірінші буындары олардың өзінің кемшіліктері және артықшылықтары болады. Олардың кемшіліктеріне тоқталатын болсақ, олар яғни ауыз қуысындағы башына байланысты сұйықтық болып келеді. Сонымен қатар олардың ілінісу күші, яғни температуралық, физикалық, химиялық қасиетіне байланысты 2 микропаскальді құрайды. Келесі дендеңге түтіктеріне өте берік жағылмағаннан кейін олар адгезиді жүйелердің тұрақсыздығынан және де шайнау функциялары кезінде қолданысқа ие болмайды. Өйткені олардың консистенциясы құрамы жағынан өте төмен болғаннан кейін бұл көп қысымды талап етпейді. Артықшылықтарына келетін болса, олар ең негізгі бондингтік жүйелері бойынша дендеңге арналған осы алғашқы бонинг жүйесі болып табылады. Олар 70-ші ғасыр негізінде осы пайда бола бастаған. Бірінші буыны адгезиді жүйелердің дендеңдік шекарасы бойынша 3-ші және 4-5-ші классты қуыстармен бірге қолдануға ұсынылады. Екінші буыны ол 80-ші жылдардың ғасырларында пайда болған, яғни адгезиді жүйелердің мұна да кіреуке дендеңдік негізінде қарастырылады. Яғни бұлар тістердің кариестік, тісшегілік жына қуыстық негіздерді тек қана 30% ғана қалыптастыруға мүмкіндік береді. Олардың өзіндік кемшіліктерін тоқталатын болса, олар дендеңдік қосылыстары, яғни физикалық қасиетіне байланысты адгезиттердің ілінісу күші тек қана 3 есеге ғана көп біріншісінен қарағанда. Және олардың артықшылықтары микроағу, жеткіліксіз адгезия, яғни ауыз қуысындағы тітіркендіргіш реакцияны шақырмайды, адгезияның жаңағы сынғыштығы. Келесі 3-ші буыны ол глума деп аталады. 3-ші буыны ол бізде жаңағы 90-шы жылдардың аймағында қолданысқа ие болып келеді. Оларға ең бірінші осы адгезив пен праймердің екі бірге компоненттерін ұсынған болатын. Оның артықшылықтары, яғни олардың негізгі ілінісу күштері одан есе жоғары болады, яғни 15-17 микропаскальді, және де операциядан кейінгі сезімталдықтары өте төмен, яғни өзін ыңғайсыз сезінбейтін науқас. Келесі кемшіліктерінен келетін болсақ, олардың бондингтің агенттіктерінің сынғыштығы. Келесі 4-ші буындар олар біраз дамыған сатыға келеді. Олардың өкілдері пайда бола бастаған, яғни әртүрлі Германиядағы, Америкадағы әртүрлі өкілдері пайда бола бастады. Олардың ең негізгі көп қолданылатын өкілдері олар Прабонд, Скотхонд, Синтак және Оптибонд деп аталады. Сонымен қатар әртүрлі қаласындағы өкілдерін қарастырады. Олардың негізгі кемшіліктерін тоқталатын болсақ, олардың ең бір тотальды ағу, яғни ауыз қуысына сілекейтін көп мөлшері болғаннан кейін олардың сезімталдығы төмен болып келеді. Дәл пропорцияда араластыру керек оларды, яғни бірден бір қатынасы емес, екіден бір қатынасы дәлме-дәл болу керек. Келесі жаңа 2 немесе одан да көп компоненттердің болуы, яғни адгезив пен праймердің дұрыс шағылуы, одан кейін жаңа композиттік материалдардың дұрыс тегістелуі керек. Арасында дендеңдік негізіндегі гибридті зона, яғни праймерлардың, яғни апатиттер, коллагендік сулардың дұрыс орналасуын айтамыз. Артықшылықтары олардың негізгі ілінісу күштері өте жоғары, яғни 17-25 микропаскальді құрайды, яғни олар 1-ші, 2-ші, 3-ші поколениеден қараған кезде едәуір жоғары дамыған болып табылады. Сонымен қатар оларды бұның негізгі артықшылықтары, яғни 4-ші буынды біз басқа 3 буыннан қарағанда тереңірек енгізуіміз керек. Өйткені ол дендеңдік негіздегі өлеттенген микрозаған тіндерді жою үшін, тіндерді тіркендірмеу үшін осы барлығын тереңірек енгізуіміз керек. Сонымен қатар дендеңдік түтікшелерді герметизациялау мақсатында қолданылады. Келесі бұл жаңа ең көп таралған буын, ол 5-ші буын бір бүтірге ұғымы деп аталады. Яғни бір бүтірге ұғымы дегеніміз онда жаңа праймен бондтық негіздегі барлық компоненттер бірігіп қолданысқа ие. Яғни бұл өте тиімді, артықшылығы жағынан уақытты көп алмайды, және жағылу жағынан, консистенциясы жағынан өте тиімді болып келеді. Кемшіліктері олар жаңағы бондингтік агенттеріне сөйлеумен қатайтқан кезде өте жоғары температураға байланысты олар сынғыш болып келеді. Негізгі өкілдері оларға прайман бонд, сонымен қатар one step, single bond, opti bond, comfort bond деген түрлері қолданылады.
келесі жинағы 6-шы буын. 6-шы буын ол бізде жинағы екі бөтелкеде орналасқан, және оларды қолданар кезінде өте дұрыстап араластыру керек. Өйткені олардың жағылу консистенциясы өте жоғары, ауыз қуысына тіркендіргіш реакциясын тудырмайды, сонымен қатар жұмыс уақытын азайтады, және жоғары көрсеткіштері. Яғни қазіргі таңда осы 6-шы поколение өте көп қолданады стоматологияда, өйткені оларды жаққан кезде де жағылу техникасы өте оңай. Сонымен қатар олардың праймери бонтын екеуін біріктірілген түрін қолданамыз. Ал кемшіліктері олар тек қана эмальға ғана әткедесі азаяды. Ал 5-ші буында ол көмес сыңғыш болып келеді. Сондан оларды көп қолданылмайды. Келесі 7-ші буын. 7-ші буын ол бізде негізгі өкілдеріне айбонт, яғни хераус кулзер осы 7-ші буынды өзінің негізін емдейтін адгезитті жүйе болып табылады. Адгезитті жүйе негізгі осы қолданысқа ие 7-ші буын ол прайм буын, және де осы прайм буындың уан селект деген түрі негізінде қолданылады. 7-ші буындық негізгі өкілдерінің өзін әлсіз ауағын мен көмегімен адгезитті жүйені арттырады, фотополимеризацияға тиімді, сонымен қатар олардың аппликаторлардың көмегімен эмаль мен дентин негізіне жақсы жағылуы, яғни олар дегеніміз экспозиция үшін 30 секунд уақыт алады. Келесі жинаға композиттік материалдар енгіземіз, яғни бұл негізгі этаптық таралу болып табылады. Яғни ең бірінші біз үш қабаттың негізін енгізгеннен кейін ауағын адгезитті жүйені таратамыз, одан кейін фотополимеризация, және де оларды біз материалдар тығыз енгізуіміз керек. Яғни 7-ші буындар бұлар уақытты үнемдейді, сонымен қатар ауа ағынмен сөлелі қатаятын температурада жүргізіледі. Бұнда жаңағы 7-ші жүйе негізіндегі тегід жүйесі, яғни синтек жүйесі деп аталады. Бұл жүйені басқа буындардан қарағанда өте тиімді. Құрамы жағында глютаральдегидті, яғни глюма жүйесі қолданылады. Бұл дегеніміз ауыз қуысына тітіркендіргіштерден, сонымен қатар әлсіз реакциялардың болуын тудыртпайды. Яғни олар кіреукені 15-20 секундтың уақытына ортақ фосфор қышқылдарының 30-40% ерітіндісімен өнесе, ал 10 микрометр қабатындағы жойатта, ал 55 микрометр тереңдікте ұсақ жына тіндерді, нөлеттенген қабаттарды, микрозаған тіндердің барлығын жояды. Сонымен қатар олардың бұл жағының жаққанан кейін 30 секундтан кейін осы кептіретте бізге негізгі берілген материалдармен тығындап оларды жабамыз. Жақсы өнделген материалда пломбыны пломбылағаннан кейін біз оны полимеризациялаймыз, сегістейміз, және де олардың барлығын өзіміздің артық қара қағазбен өндеп артық жерлерін алып тастаймыз. Одан кейін өнделгеннен кейін біз оларды дұрыстап тұрып тағы да қарап басқа қатыстармен контакттік байланысқа қарастырамыз. Содан кейін ғана біз жаңағы арнайы жылтырлатылған ақпор түстермен түсіндіреді. Адгезитті техника негізгі осы пломбылық материалдарға өндеудің негізгі техникалары. Олар біз қарама-қарсы тістерге, контакттік болатын тістерге қарауымыз керек. Тістердің түсіне байланысты, олардың консистенциясына көш жатқан тістерге қарап, біз оларға арнайы түс береміз, оларға арнайы анатомиялық пішін береміз, және де біз солардың негізгі күрделілігіне қарап пломбылаймыз. Яғни пломбылаудың өзіндік науқастың өзіне байланысты химия және сөлеймен қатаятын, бірақ та жаңағы ең негізгі тиімді бұл сөлеймен қатаятын пломбылық материал болып табылады. Олар анатомиялық пішіні жағынан тұрақтылы сапасы жағынан өте тиімді болып келеді. Назарларыңызға рахмет.